Армыстар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда Аудармада, Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Өзара тиімді ынтымақтастық аясын белгілесті. Бүгін Талдықорғанға оңтүстік Кореяның бас консулы Ким Хын Су келді. Абай Тоғжан Алматыдағы Алатау дәстүрлі өнер театрында Абайдың 175 жылдығына арналған сахналық қойылым өтті. Қаңтарда Индра хоккейден Қазақстан чемпионат өтеді. Жетісулық Бесарыс командасы қызу дайындық үстінде. Еліміз 2030 жылға дейін егіс құрылымында масақты дәнді дақылдар 50 мың гектарға дейін азайтылады. Алдағы 10 жылда алқаптарда ылғал үнемдеудің заманауи технологиялары қолданылмақ. Ауыл шаруашылығында тың бастама бүгін үкімет отырысында айтылды. Қазіргі таңда республикада суармалы жерлердегі егіс алаңы 1,4 миллион гектарға жеткен. Оның 1,1 миллионнан астамы жер бетімен суару тәсілі арқылы болса, тағы 104 мың гектары күріш алқабы. Яғни жаппай су жаю әдісімен суарылады. Павлодар, Қарағанды, Ақмола облысында ылғал үнемдеу технологияларын пайдалану пайызы жоғары. Сумен қамту міндеттерін шешу үшін үкімет су ресурстарын басқару бағдарламасын әзірледі. Ол бойынша су инфрақұрылымын салу, жаңғырту, суды есепке алу мен бөлуді цифрландыру көзделген. Бұдан бөлек бүгінгі таңда министрлік пен облыс әкімдіктер арасында суды көп қажет ететін дақылдар үлесін азайту үшін арнайы меморандум іске асырылуда. Бастама аясында Алматы облысында соңғы 3 жылда күріш алқабы 1000 гектарға азайтылды. Келесі жылы ақмаржан аумағы тағы да 1000 гектарға азайтылмақ. Суармалы жерлердің көлемін ұлғайту аясында облыста 137 000 гектарды қалпына келтіру жоспарлануда. Республикалық және жергілікті бюджеттен қаражат бөлінуде, одан басқа Ислам Даму банкінің қаражатын тарта отырып 4 ауданда 35 000 гектар суармалы жерді қалпына келтіруді жұмыстар істелуде. Бүгін Талдықорғанға оңтүстік Кореяның бас консулы Ким Хын Су келді. Дипломатиялық қатынастардағы сыпайылық санатындағы сапары. Алматы облысының әкімімен кездесіп, екі жақты өзара ынтымақтастық мүмкіндіктерін саралады. Аймақтың инвестициялық тартымдылығын таразылады. Амандық Баталов тосылмады. Өңір экономикасы үшін тиімді 4 түрлі бағытта әріптестік орнатуға ұсыныс жасады. Бұл бизнес, медицина, IT-технология және туризм. Мәселен, электроника саласында бірлескен кәсіпорын ашуға болады. Екел арасында туристік бағыттар ашуға қолайлы жағдайлар бар. Бұл істі Үштөбесінде тарихи жерден бастауға болады. Ең бастысы, отандастарымызға оңтүстік Кореяның озық медицинасы қалаулы дейді әкім. У вас квалификация очень высокая. Качество оказания медицинских услуг. Оңтүстік Корея медицинасы дамыған мемлекет. Қауіпті ауруларды да емдеуде іс тәжірибелеріңіз мол, технологияларыңыз озық. Бірлесіп емхан ашсақ, халыққа тиімді жоба болар еді. Ынта ықылас танытсаңыздар, ғимарат салуға орын бөлуге дайынбыз. Талдықорғанды алыс көрсеңіздер, Алматы төңірегінен жер қарастырайық. Алматы облысы экономикалық әлеуеті зор. Біз сіздермен тығыз қарым қатынаста болған едік. Пандемияға байланысты байланыс үзілді. Әлемдегі індет жойылып, қарым қатынасымыз қайта реттеледі деген үміттемін. Кездесуде туындаған ұсыныстарды жан жақты қарастырамыз. Барлық азаматтар үшін лайықты өмір. Кәсіпкерлік табысты мемлекеттің негізі. Қуатты өңірлер, қуатты ел. Бұл Адал партиясының сайлауалды бағдарламасының негізгі бағыттары. Талдықорғанда Жетісу медиа ақпараттық алаңында Адал саяси партиясының мақсаттары мен басты бағыттары тақырыбында брифинг өтті. Менің атамекенім әлеуметтік қорының төрағасы, Малтабу.кз сайтының авторы Ләззат Шыңғысбаева, тележурналист қоғам қайраткері Дәулет Мұхаев, белгілі спортшы Ардақ Назаров және Шопан ата Қазақстан қой өсірушілер ұлттық қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаевтар бақ өкілдерімен кездесті. Олар медицина, білім беру, әлеуметтік аспектлер, сондай-ақ ауылдық жерлерді жан-жақты дамыту және басқа да бір қатар мәселелер ерекше назар аударды талап ететін атап өтті. Сол брифингқа біздің партияның тезистарын, партияның бағдарламасын, сондайлығын көрермендерге, қатысушыларға, журналистерге, журналист қауымға жеткіздік. Менің осы Адал партиясы қатарына қосылып алдыма қойған мақсатым ол ауыл шаруашылығын дамыту. Бұл күнге дейінде мен сол саламен айналысқан,
бірақ қазақта мақал бар, жалғыздың аты шықпайды, жаяудың шаңы шықпайды дейді. Осылай бірігіп команда болып, алдыға қойған мақсаттарымызға жетеміз деп. Ауыл шаруашылығын дамытуға. Қарбаныңыз көптеген кіші орта бизнестер қаржылық зардап шегіп жатыр. Оның ішінде жұмысшылары бар. Сол бойынша мынау кіші орта бизнеске 2024 жылға салық өсімінің өсуіне моратория жарылып, яғни өспей осы қалпына қалдыр. Одан кейін ол кіші орта бизнестегі азаматтарымызды мынау зейнетақы жарналары мен медициналық сақтандыруды ерікті түрде жүргізу. 41% ауылда тұрады. Сол ауылдағы азаматтарымыздың жағдайын жақсарту, өздеріңіз білесіз, пандемия кезінде азық-түліктің өсуі ол біздің импортқа тәуелді болып қалуымыздың себебі, өйткені бағаның өсуі. Сол бойынша Қазагро холдинг арқылы ауыл шаруашылығы жұмыс істеп жатқан азаматтарға 6% мөлшерде кредит несие беріп, техникаларын жаңарту. Әр нәрсенің қайыры бар. Пандемия онлайн медицинаның дамуын жеделдетті. Қиын қыстау сәттерде халаттылар бір-бірімен онлайн кеңесіп, сан адамның жанын алып қалды. Бір тетігі телемедицина. Игілігін көріп, аман қалғандардың қатарында жүкті әйел де бар. Онлайн өзара тәжірибе алмасуымызда оңайлатып тұр дейді дәрігерлер. Өткен оқиға желісі негізінде саладағылар қызмет сапасын саралап қайтқан Мәдина Берқызын тыңдалық. Текелде COVID-19 вирусын жұқтырған жүкті келіншек аман қалды. Ол ауруханаға өте ауыр жағдайда түскен. Дене қызуы көтеріліп, ауа жетпей ентіккен. Оған шұғыл түрде алғашқы көмек көрсетілді. Жағдай ауыр болғандықтан науқасты біздің реанимацияға жатқызды. Екінші күні жағдай түзелмеген соң науқасты ИВЛ аппаратына салдық. Сол ИВЛ аппаратта 15 күн жатты біздің реанимацияда. Өзіміздің дәрігерлер, гинекологтар және облыстық ауруханалардың специалистері, реаниматолог, гинекологтар, оларға көп-көп рахмет, келіп, қарайласып, ақылдасып, консилиум жасап, көп салалық ауруханаға жібердік. 36 жастағы келіншектің жүктілігі 30 аптадан асқан. Өкпесі 80%-ға зақымданыпты. Сондықтан ананың өмірімен күрес мамандар үшін майданға тең болды дейді дәрігерлер. Ақ халаттылар үнемі Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласындағы тәжірибелі дәрігерлермен онлайн байланысқа шықты. Кеңесті жағдайына қарай босандыруға шешім қабылдады. Бұл өте күрделі жағдай. Кесер жасап алып шықтық. Маған жағдай жақсы. Сосын неонатальный центр ОПЦ-ға алып кетті. Тәж-тажалы құрбаны болып кете жаздаған жүкті келіншек ауруханада 2 айдан аса тиісті ем-дом қабылдады. Ақ халаттылар жылдам шешім қабылдағанның нәтижесінде қауіпті індетті жеңіп, дерттен құлан таза айықты. Бұл ауруға мен сенбедім, бірақ аяқ астынан солай болды. Мен көбінде баламды жаңағы 7 айлық болғаннан кейін жоқ па деп ойладым да, көбіне сол жағынан нетіп кеттім. Құдайға шүкір, дәрігерлердің арқасында бәрі жақсы болды. Көп салалы ауруханада қазір COVID-19 орталығы жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күнге дейін мамандар облыстағы аудандармен онлайн байланыста. Медицина қызметкерлері күнделікті коронавирусты жұқтырғандардың жағдайын бақылайды, баяндайды. Кесте бойынша бас қосып, тиісті шаралар қабылдайды. Талдықорған қаласында және райондарға консультативтік және видеоконференция арқылы консультативтік көмек керек болса, бізге мобильді топтар құрылған, олардың мақсаты керекті районға барып, сол жерде өзінің көмегін көрсетіп, өзімізге осы деңгейі жоғарғы көмекті көрсету үшін осы больницаға алып келді. Бұл денсаулық мекемесінде онлайн форматта маңызды оталарда жасалып жатыр. Мұрын, құлақ қуысы мен таңдай және тағы да басқа хирургиялық операциялар тікелей көрсетіледі. Оған білікті дәрігерлер қатысады. Қашықтықтағы байланыс үшін бұл ауруханада барлық жағдай жасалған. 2018 жылы 450 миллион теңге қаражат бөлініп, қажетті интеграциялық құрылғылар алынды. Біздің клиникада күнделікті операцияға өткізуге біз дайынбыз. Оған барлық жағдай бар. Бірінші оборудование, ең қазіргі современный оборудование алынды. Оның бірі видеостойка, екіншісі микрохирургиялық керекті жабдықтар, үшіншісі дайын маман.
қазір ол кісінің өзінің оқытушысы, мұғалімі, ұстазы сол бірге жасап, бірінші жаңа операцияны бірге өткізейін деп жатыр. Жалпы қазір онлайн байланыстың дәуірі, телемедицинаның даму кезеңі. Бұл шалғай жатқан елді мекенге кез келген медициналық қызметті қол жетімді етті. Екіншіден, пандемия кезеңінде дәрігерлер білімдерін шыңдауды тоқтатпады. Мамандар қашықтықтан оқып, тәжірибе алмасты. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Облыста жыл басынан бері 50-ге жуық адам қар құрсауынан құтқарылды. Төтенше жағдайлар департаменті ауа райы қолайсыздығын алдын ала ескертіп отырады. Өкініштісі, елін қылмайтындар көп, салдарынан жолда қалып өмірлеріне қауіп төндіріп жатады. Желтоқсан аязды әрі қарлы болып тұр. Мамандар сақ болуға шақырады. Қыс көлік жүргізушілері үшін ең қауіпті кез. Бұл мезгілде жол апаттары күрт көбейеді, оған себеп көп. Көк тайғақ, қарлы боран, жүргізушінің менмендігі мен салғырттығы. Шыны керек ауа райы ескертпелеріне құлақ асатыны аз. Сондықтан төтеншеліктердің жауапкершілігі екі еселенеді. Олар қауіпті аймақтарда күн түндемей кезекшілік етеді. Сначала зимнего периода 2020. Жыл басынан бері республикалық маңызы бар тас жолда 51 адам мен 21 техника қар құрсауынан құтқарылды. Жақында 19-нан 20-сы желтоқсанға қараған түні екі құтқару жұмысы жүргізілді. Екі көлікте 3-3 адамнан болған. Егер сіз қолайсыз ауа райын елемей жолға шықсаңыз, қажетті заттарды өзіңізбен алып жүрулеріңізді өтінеміз. Мәселен, көрпе, арқан сындылар. Бұл сіздің қауіпсіздігіңіз үшін маңызды. Синоптиктер мәліметі де көңіл көншітпейді. Болжамдарынша жыл соңына дейін өңірде қалың қар жауып, қатты жауын шашын түспейді. Дегенмен түнде және таңертеңгілік кей аймақтарда тұман көтеріледі. Сондықтан жүргізушілерге екі есе қырағылық қажет деп ескертеді мамандар. Конец декабря ожидается преимущественно погода без осадков. Облыста желтоқсанның соңына дейін күн ашық болды. 27 желтоқсанда кей жерлерде қар жауады деп күтілуде. Сондай ақ, айдың 3-10 күндігінде кей жерлерде тұман байқалады. Алакөл аймағында желдің күшеюі секундына 23 метрге дейін жетеді. Ай соңында ауа температурасы төмендеп, аяз болады деп болжап отырмыз. Құтқарушылардың айтуынша, ең қауіпті және қарлы аймақтар тізімінде Алматы Өскемен, Алматы Көкпек, Көктал, Қорғас, Шарал Достық бағыттарындағы тас жолдар бар. Және Архарлы, Алтынемел мен Ырғайты асулары да осы тізімде. Дәл осы аймақтарда зардап шеккендерге уақытында көмек көрсету үшін 6 медициналық құтқару орталығы жұмыс істейді. Әрқайсысы заманауи технологиямен жабдықталыпты. Ал қарды тазарту мен жолдарды ашу үшін 100-ден астам арнайы техника дайын. Дегенмен ауа райының құбылмалы екенін естен шығармаған. Сондықтан жүргізушілер ескертпелерді елеусіз қалдырмай, өзі мен өзгелердің өміріне қауіп төндірмеуі керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Дамир Анетов, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 739 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 106-сы Нұрсұлтан қаласында анықталып отыр. Қауіпті дерт мұнан өзге Шығыс Қазақстан, Павлодар, Қостанай облысы мен Алматы қаласында көп тіркелген. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 25 мыңнан аса адам ем қабылдауда. 4384-ті стационарда, 20742 адам амбулаториялық жағдайда. Жалпы елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. 250 адамның жағдайы ауыр, 44 науқас екпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Енді әлемнен бірер ақпар. Грузияда қысқы демалыс орындары бос тұр, ал Түркияда пилотсыз тік ұшақ жасап шығарылды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Індет салдарынан биыл Грузияда туристік маусым ашылмайтын сыңайлы. Өйткені бұл елде карантин талаптары қатаңдатылып, тау шаңғы шипажайлары жабылған. Ал кәсіпкерлер эпидахуал жақсарса, таудағы курорттар ақпан айында ашылуы мүмкін екенін айтады. Әдетте бұл елде қысқы туристік маусым желтоқсан мен наурыз айы аралығына дейін жалғасады. Мексикада 21 туристі тау өзенінің ағысы алып кетті. Салдарынан 4 адам қаза тапты. Тағы 3 адам із-түссіз жоғалған. Ал 5 турист медицина қызметкерлерінің көмегіне жүгінген. Дәрігерлердің айтуынша, олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Жалпы қайғылы жағдай өзендегі су деңгейінің күрт көтерілуінен болған. Себебі бұл жаңбырлы аймақ.
Ал Түркияда пилотсыз тікұшақ жасап шығарылды. Әскери және азаматтық мақсатта пайдалануға болатын әуе көлігін жаппай шығару 2021 жылдың соңына дейін бастау көзделіп отыр. Пилотсыз тікұшақ 800-850 шақырым қашықтықта 4,5 метрден астам биіктікте 160 келіге дейін жүк тасымалдай алады. Жалпы бұл көлік құралын төтенше жағдайлар мен апат кезінде логистикалық мақсаттарда пайдалануға болады. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Олан Серікбайұлы, Жетісу телеарнасы. Ақсудан ұшқан аққулар, ақсулық қаламгер халықаралық алаш әдеби сыйлығының лауреаты Арасанбай Естеновтың жаңа жинағы оқырман қауымға жол тартты. Биыл Ақсу ауданының құрылғанына 90 жыл. Туынды мерейтой аясында облыстық мәдениет басқармасының қаржылық қолдауымен басылды. Автор түрлі мазмұнда қалам тербеп жүрген жазушы. Бұл жолы киелі Ақсу өңірінен шыққан көпке белгілі тұлғалар олардың өмір дерегі мен еңбектерін топтастырыпты. Дені өнер адамдары. Кітап 500 дана болып шықты. Тұсаукесер таныстырылымы бүгін Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханада өтті. Бүткіл Ақсу қапалы өңіріндегі өнер адамдары бұлардың бар. Енді біразы ұмытылып барады, біразы көп насихаты жоқ. Соны мына кейінгі жастар білмей қалмасын, ұмытып қалмасын деп бәрін топтап бір үлкен кітапқа өнер зерттеушілеріне бір жағы көмек, өз ауданының адамдарын сол бір кітаптың ішінен тауып осында бәрін жинастырдық. Бұл жерде күйші де бар, өнердің сан саласы да, суретші де бар, кітап безендіруші суретші бар, әулескер күйші бар, композитор бар, Есболған Жайсаңбаев сияқты белгілі біздің кино актерлер бар. Абай Тоғжан, Алматыдағы Алатау дәстүрлі өнер театры Абайдың 175 жылдығын арнап сүбелі сый ұсынды. Қылшылдаған қыз жігіттер бас қосқан жас өнер ұжымы хакімнің жастық шағын сахна тілінде сөйлетті. Бұл хакімнің әлі бас құрамаған бозбала шағы. Болмысы бөлек, дарыны ерек ұл, әкесінің баулуында ел билігіне араласып бастаған шағы. Абай Бөжей мен Майбасардың дауы кезінде Құнанбайдың тапсырмасымен Сүйіндік ауылына келеді. Осы сапарда күтпеген жерден алғашқы ғашығы Тоғжанды кездестіреді. Аспаннан жай түскендей жас жігіттің албырт сезіміне шоқ түсіп, ессіз күй кешеді. Ай дидарлы аруға шексіз ғашық болады. Бірін-бірі құлай сүйген Абай мен Тоғжанның кеудесіндегі жүректері өздерінікі болғанмен бастарындағы еркі өздерінде емес еді. Абайдың ата-анасы қалап айттырған қалыңдығы, яғни ділде бар. Ал Тоғжанның да арманын тұсап, үлкендері сыртынан атастырып қойған. Сондықтан екеуі ғашықтық дертіне қанша өртеніп құса болса да, әке-шешенің әмірінен асып кете алмайтын. Міне осы кезде мың жылда бір туатын ойшылдың асау жүрегі алғашқы ізгарманы үшін теңіздей толқиды. Іші ормандай өртенеді. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда айменен күн шағылса да, дүниеде сенен артық маған жан жоқ, саған жар менен артық табылса да деген өлең жолдары ақынның көз жасымен бірге қағаз бетіне төгіледі. Аузымда қармақ, көзімдегі маршағым, шағым, күнім, Тоғжаным. Шын сағындым, күте-күте зарықтым, жылатым да қамықтым, жүдедім де тарықтым. Аталмыш қойылымның сценарий авторы белгілі ақын драматург Исраил Сапарбаев. Спектакль түгел поэзия тілінде жазылған. Сұрайлы тіл шынайы өмірде болып, аңызға айналған алып ақын өмірінің маңызды кезеңін жеткізе айшықтады. Әрбір сөз кірпіш қалаған сияқты өзінің орнын, сол сөзді таппасаң мүдіріп кетіріп қаласың. Мен бүгін бір риза болып отқан, енді сынамаймын, мінемеймін. Музыка, әуен, сөз, поэзия, сосын актерлік шеберлік. Сонда тұтас болған кезде ғана барып, өзің мақсат дегеніне жетеді. Мен ойлаймын, енді бүгін енді көрермен, мен айтқан айттым, жүрегі бір аунап түскен шығар енді. Егер жүрегі болса, жүрек сезім болса, бір аунап түсті ғой деп есептеймін. Сондықтан сәтті болсын, жолы болсын, басқа-басқа Абайдың рухы, әруағы бәрімізге қолдасын. Біз Абаймен бірге өмір сүріп, бірге жүріп өлмейік. Абаймен бірге өстіп, еш уақыт өлмейміз. Қойылым режиссері танымал актер Ерлан Біләл. Осыдан 20 жыл бұрын жазылған Абай Тоғжан драмасы тәуелсіздік мерекесімен ұлы Абайдың 175 жылдығына орайласты. Мұнда тек Абай мен Тоғжанның ғашықтық хикаясы ғана емес, сан тараулы заман ағысы, әке мен бала арасындағы сый мен құрмет, жалпы бір дәуір келбеті толық бейнеленеді дейді қоюшы режиссер.
20 жыл болып жатып қалғанына. Ол қалай болар екен деген сияқты. Бірақ дегенмен де қарасаңыз, қазір жаңағы Құманбай екеуінің сахнасында, Абай мен сахнасында бүгінгі күндегі ел бірлігі туралы, адамның бір-біріне деген мейірімі туралы, бірін-бірі түсінуі, бірін-бірі кешіруі деген сияқты жақсы дүниелер қамтылып айтылады. Көрермен демін ішіне тартып, ерекше әсермен тамашалады. Көңілдері толқып, көздеріне жас іркілді. Бұл жолы сахналанған бір өмірдің көктемі іспетті. Ұлы Абайдың жастық шағы, сондай-ақ ғашықтық хикаясы, қазақ театр өнерінің абызы Асаналы Әшімовтің де жоғары бағасын алды. Көрермен қауым әр уақытта ынтыға көретін, қайтайдан соғатын, тағы да келіп көретін дей спектакль болу керек. Мен ойлаймын, бұл спектакль сондай спектакль. Басты рөлді сомдаған жас театрдың жас саңлақтары кезекті образдарын үлкен өнерде өздеріне берілген зор мүмкіндік деп біледі. Енді Абайдың бұл 16-17 жасар кезі, алғашқы махаббаты енді ғана қаладан алып, әкесінің енді ғана топқа салған кезі, енді ғана дауға салған кезі деп өзіміз іштей сеніп соған. Сөйтіп осы бір бейнені шығардық, енді бірақ Абай толық сомдап шықтым деп айту бұл әрине ағаттық болатын шығар. Тоғжанның атын өзін атау бұл деген үлкен мәртебе негізінде. Өйткені бұл ойдан құрастырылған кейіпкерлер емес, бұл деген өмірде болған жағдай. Дайындық ұзақ болды, және өте қиын болды, оңай болған жоқ. Енді бүгін барлығы да сәтті болды деп ойлаймыз, оны енді көрермендер өзін бағасын бере жатар. Ал сақтық шараларын сақтаймыз деп көптен бері өнер үйлерінің есігін ашпаған, сап өнерге сусап келген көрермен қандай әсерде болды дерсіз? Тәуелсіздік күніне, алғашқы күніне орай осындай бір қойылым болды. Біз осы қойылымды көрдік, өте тамаша алған әсеріміз. Сахнада жас әртістердің Абай ролына, Тоғжан ролына кіріп ойнауы, басқа қосымша рольдардың барлығы ерекше негіз жақтан көрінді бізге. Күшті әсерде болдық, жақсы өтті бәрі, жақсы деңгейде өтті, ризамыз. Айта кетерлігі, құрылғалы көп болмаған Алатау дәстүрлі өнер театрының қоржынында осыған дейін ғұрып жыр жолбарысы сынды қос қойылым болған. Енді міне Абай мен Тоғжан сынды жаңа спектакльмен толығып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжолды Жомартұлы, Жетісу арнасы. Қаңтар айында индар хоккейден Қазақстан чемпионаты басталады. Жаңа маусымның бірінші екінші туры Талдықорғанда өтеді. Ел біріншілігіне 10 команда қатыспақ. Солардың бірі және бас жүлдеден негізгі үміткер жетісулық Бесарыс ұжымы. Жерлестеріміз маңызды жарысқа қызу дайындалып жатыр. Индор хоккей көгалдағы хоккейдің шағындалған паркетте ойнайтын түрі. Бұл спорт Жетісу өңіріне жақсы дамыған. Оған ел біріншілігінде бірнеше жылдан бері Алматы облысының құрамасы чемпион болуы дәлел. Жерлестеріміз келер жылы да республикадағы көшбасшы команда атану үшін барын салмақ. Сонымен қатар Азия чемпионатына қатысып, ел намысын лайықты қорғауды да жоспарлап қойған. Қазақстан чемпионатында басты қарсылас Қызылорда құрама командасы деп айтуға болады. Бізге кішкене қарсылас көрсете алатын жақсы мықты балалар да бар арасында. Енді құрама командаға келетін болсақ, Қазақстан ұлттық құрама командасы әйелдерден 80% ол Алматы облысы, ұлдардан келген кезде 70% Алматы облысы, я Бесарыс қаласы. Биыл ел біріншілігінде Алматы облысының құрама командасы барлық қарсыластарын ірі есеппен ұтып чемпион атанды. Сол жарыста жетісулықтар сапында Виктория Лобанова үздік өнермен дараланды. Ол турнирдегі ең жас әрі үздік сұрмерген ойыншы атанды. Мен 2014 жылдан бастап хоккейге қатысып жүрмін. Осы кезге дейін қатысып жүрмін. Көп деген жетістіктерім бар. Ол спорттық қатын атамын. Азия ойындары келатыр. Ол көгалда хоккеймен, индор хоккейден өтеді 2021 жылда. Мен бірінші мақсатым әлем чемпионатына қатысу. Жерлестеріміз жаңа маусымда да жақсы жетістіктерге қол жеткізуді көздеп отыр. Сонымен қатар Бельгияда өтетін әлем біріншілігінде жүлдегер атануды мақсат еткен. Жарқын Нұрланұлы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.